Угодно смотрит сранца. Мама, папа, кот, собака, тетя, дядя, Трамп, Обама. Всем не завидует, ведь я. Я смотрю аниме, я очень крутой. Мама, смотри, я как Наруто. Я смотрю аниме, я очень крутой. Мама, смотри, я пизданутый. It's the dream. Достар, біздің бірінші каткамыз три бейт бір катка деген. Ал ендеше біз ойнап бастаймыз, достар, осындай бір каткада. Короче, мен ұтатынымды, ұтпайтынымды білмеймін. Короче, достар, сіздерге осы видеоны сәтті қылып түсіремін деп ойдамын. Бүгін қанша катка болатынын мен білмеймін, анық білмеймін. Короче, сіздер смело лайктарын басыңдар. Тек только смело лайктарын басып отырсаңдар ғана болған, достар, маған. Соның өзі маған үлкен үлкен богатый, достар, короче. Так, Лёк Макалёк қаяқтан? Так, достар, бір біздің Грини қайда екен, а? О, Грини жүр әне. О, Грини, кросс. Атаковать етпейміз енді, кеттік, ал Грини ойнаймыз. Так, яблоко жеп алдың ба сен? О, рахмет, эндер пёрл бар менде. Ал, менде эндер пёрл бар. Менде үш эндер пёрл бар, Грини. Сандықты қара, Грини, бір сандықты қара, мен саған бір эндер пёрл саламын. Сандықты ашсай, Грини. Еу. Грини, сандықты ашсай. Так, ё-моё, ана жақта Грини не қырылып жатыр, короче. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Гриниді өлтіріп тастады, ё-моё. Мен қазір Гриниді өлтіріп тастаған үшін ана бытшын шығарамын қазір. Ё-моё, Лёк Макалёк, Гриниді өлтіріп тастадың ғой сен, не? Кел, менен таяқ жейсің сен. Ё-моё, біздің бір эндер пёрліміз осылай, достар. Лёк Макалёк, біздің не, кім қайда? Е, қазір мен ортаға салайын, достар. Ортада Гриниді өлтіріп тастаған адам бар шығар. Короче, мен ол адамды мына жаққа подсос жасап кетейін мен қазір. Е, Лёк Макалёк, прикинь. Достар, біздің бірінші каткамыз немен аяқталды? Өте жаман сәтсізбен аяқталды. Біз енді екінші каткаға кеттік, достар. Так, достар, сіздерге ренжімейсіздер деген ойдамын, себебі бүгін бізде бір ақ катка болды, себебі Грини мен, достар, өте қызық болды. Және де, достар, мен неге бір катка түсірді десеңіздер, бізде сәтсіз кадрлар өте көп болды, сондықтан мен бір катка түсіруге мәжбүр болдым, достар. Достар, бізде алдағы уақытта Гринимен өте көп Skywars болады. Егер сіздер де осындай Гринимен күнде Skywars қаласаңыздар, онда лайктарын басыңдар, достар. Осы видеоға, достар, 50 лайк жинап кететін болсаңыздар, мен енді Bedwars түсіретін боламын, яғни Грини және Демон Тико төртеуміз бір командада боламыз. Және яғни осындай Bedwars болады, қызықты, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Осы лайктарын басыңдар осы Skywarsқа, достар. Өткен Skywarsта, достар, біз Ice King және Флензимен ойнаған болатынбыз және Әділбек пен Заманбек, короче, ағайындылармен ойнадық, өте керемет болды оңғыда. Достар, бүгін міне Гринимен ойнадық. Короче, смело лайктарын баса отырыңдар, арнаға тіркеліп. Давайте, достар, Гринидің арнасына тіркеліп кетейік және Гринидің көрермендері осы екеумізді бүгінгі видеода қолдап кетіңдер және менің көрермендерім қолдап қолдап лайктарын смело басып кетіңдер. Ал ендеше сіздерге тілейтінім сәттілік. Қош, сау сау, саламатта болыңыздар.